сендер ойнауға келген жоқсыңдар, сендер сайысуға келдіңдер. Талант, сен түсіп жүрсің? Жұлдыз, бұл шөп орып алдындағы серігі сәті. Сен олай шатастырма. Армысыздар, құрметті телекөрермендер, бұл сыр серілері реалити шоуы және де біз бастаймыз. Біз бүгін Шіркейлі ауылындамыз. Осындай керемет мүмкіндікті бізге ұсынып отырған Шіркейлі ауылдық округінің әкімдігіне үлкен алғысымызды білдіреміз. Талант, енді біздің түсірілім алаңына барам дегенше әлі жол ұзақ. Онда кеттік, жігіттерімізді алып бірінші сайысымызды бастайық. Кеттік. Ер жігітке жарасар қолына алған найзасы, бес жігітке жарасар халқына тиген пайдасы демекші. Бүгін қазар алқасы сыр серілерінің жігіттеріне бүгін қандай тапсырма береміз, таныстырып өтсеңіздер. Бүгін екінші сайысына қатысқансыздар. Бүгін нағыз қазақтың баласы отау иесі болған жасқа келгенде орақ ұстап, мына шөп орады, ата-анасына көмек жасайды. Сөйтіп азаматтықты осыда орақпен пионерлік үйіне қараудан басталады. Сол үшін де бүгінгі сайыста сіздердің жүйрік және орақты қалай ұстау екенін көрсетесіздер бір-біріңізге. Енді сіздерге сәттілік. Орақтың нағыз егесі болыңдар. Бүгін барлықтарыңыздың ептіліктерінде жылдамдықтарын тексеретін боламыз. Ораққа енді жылдамдық екен деп қолдарыңыз кесіп алмай абайлап орыңыздар. Сәттілік тілеймін бәріңізге. Енді 9-9-дан 2 командаға бөлеміз, 10 минут уақыт береміз. 10 минут уақытта қанша бау шөп орасыздар? Не дейміз, сізге сәт. Ең жоғарғы ұпай 10 балл, ең төменгі балл 5 балл. Ал жігіттер, сәттілік. Ал біз сайысымызды бастаймыз. Иә, жігітке сын айтқанда 8 қырлы бір сырлы екен дейміз. Сондықтан да сыр серілері реалити шоуында неше түрлі қызықты сайыстар болады. Иә. Бүгін сайыскерлеріміз шөп ұру жарысады, жай ормайды. Олар шөп ұрудағы өз шеберліктерін көрсетіп, қол орақпен орып жарысады. Жалпы балдардың шөп орысы қалай екен? Қандай баға бересіз? Енді қазір балдар осы сайыста ішінде нағыз орақтың егелері, нағыз орақты жақсы ұстап, орақпен тіл табысқан азаматтарымыз шығып жатыр. Көрініп тұр. Бірер минуттың ішінде бір баудан лақтырып ұстап жатқандар бар. Кейбір арасында енді орақ ұстап көрмеген жігіттеріміздің қарасы, бірақ олар да тырысып жатыр, тырысып бағып жатыр. Кішкене ораққа шамалы икемдері жоқ екен, оны қалай қалдырамыз.
оның. Мынау кішілеу. Әуде болған дұрыс көп? Өте үшілді. Анау да сен қой, ә? Шама жарты болады оны. Бес жарым болды ма? Бес жарым бол. Бір бол. Екі бол ғой. Нечеу? Нау да сегі ма? Да. Нечеу нау? Төртеу ғо? Біреу. Екі бол? Аулайғанда. Екі от. Екі бол. Бір бол. Екі бол. Үш бол. Бір бол. Екі бол. Үш жарым бау ғой. Біреу. Бәрі бірдей болсын. Екеу. Бесеу. Бір бау екен. Алғашқы 9 қатысушымыз өз жұмыстарын аяқтады. Олардың жұмыстары жаман емес секілді. Енді біздің екінші тобымыз өз жұмысын бастағалы жатыр. Өз нәтижелеріңізді беріп, сыни көзбен қарап отырыңыз. Ал біз жігіттерге сәттілік тілейміз. Жас, енді сені жұмысыңды осы сайыс басталғалы бері бақыладым. Өте жылдам екенсің. Тіпті керулері сені қамбайын деп те атап жатыр. Енді өзіңе қалай, көңілің тола ма? Толат, нормаль. Болады осы. Ондай қатты. Болады осы, көреміз енді, бағымыз орай.
бота, ең бірінші шөп орған кезде күштің барлығы қай жерге түсіп білесің ба? Ең бірінші шөп орғанда қолға алдын білекке түсіп, күш содан кейін белге түсіп. Белге түсіп. Жалпы жігітке жету өнерде аз. Аха. Сенің бұдан да қандай басқа өнерлерің бар? Бұдан да басқа менің өнерлерім шөп орам, одан бөлек аяқ киім тігем. Аяқ киім тігесің. Аха. Сосын жаңадай тифайл деген сияқты кішкентай бұзылған тұрмыстық заттарды жөндей аламын. Сосын жаңа өлең айту өнерден басқа жаңа тұрмыстық жалпы қолынан ағаш пен орындық жасау деген сияқты қол ұсталығы көп өнер істей берсін. Өзіңмен қатар келе жатқан жігіттерге тілегіңді айт. Қатар келе жатқан жігіттерге барлығына сәттілік тілеймін. Әрбірі сер болып алайық. Сәттілік тек қана биіктен көріне бер. Рахмет. Көрермендер, Нұржұма Пірназардан кейінгі осы тоғыздықта екінші орынды иеленіп тұрған бұл Бақтияр Баймахан, көңіл күйін білсек. Сәл пәл қиындықтар болды, көңіл күй тамаша. Жел болды, сол жел орып аққан кезде қамысты өзіне қарай артылып, шамалып, естімесе. Сосын шөп аз болды алдында. Алты болып орын. Алты болып, иә. Енді бұрын соңды шөп орып көрдіңіз ғой, иә? Әрине, ауылда жүргенде ауылдың күнделікті тіршілігі ғой енді. Енді алты болып орғаныңызға қанағаттанасыз ба? Одан да артық орам деп те ойлап едіңіз. Негізі артық орам болады ғой, мынау қазір күз мезгілі 42 ұрып жатыр. Мына шөптің бәрі қамыс болып барады, тастай болып барады. Енді белгіленген уақытқа орғаннан кейін сондай болды, иә? Иә, әрине. Негізі қанша болып оратын едіңіз негізі ауылда? Мен енді 10 минутта 10 болып орам ғой. Біреу. Күш қос жерсің ғой. Үшеу. Төбеу. Үшеу. Үш басар алты бол. Екеу. Үшеу. Төртеу. Алты болғы. Алла дес. Алла, алла. Біреу. Екі бол. Сау жесек. Болды төртеу. Екі бол. Бес бол Ермұхамедте. Бір бол. Екі бол. Үш бол.
Арманда шпов. Қанатта екі бол. Екі бол. Я без пола. Шпау өмірсерікке. Бүгінгі сайысымызда өз мәресіне жетті. Енді жігіттеріміздің шөбөру шеберлігі қандай екен, оны бізге қазылар алқасы айтып беретін болады. Бүгінгі шөбөру сайысында өз мәресіне жетті. Мынау сырттан бақылап тұрдық. Арасында шөбөру жүрген жігіттер де бар екен. Енді орып келе жатқан жігіттер де бар екен. Дегенмен барларын салдыңдар. Енді алда сайыстар барған сайын қыза түседі, бұдан да қиындай түседі. Соған жақсылап дайындалып келіңіздер. Абылайхан 2 балл шөберді, 6 балл. Бақтияр 5 балл шөберді, 9 балл. Қанат 2 балл шөберді, 6 балл. Ермұхамбет 5 балл шөберді, 9 балл. Олжас 2 балл шөберді, 6 балл. Өмірсерік 3 балл шөберді, 7 балл. Нартай 1 балл шөберді, 5 балл. Бағдаулет 5 балл шөберді, 9 балл. Шерхан Әбілтай Шерхан 4 балл орды, 8 балл. Нұржыман 5.5 балл шөберді, 9.5 балл. Арман 3 балл орды, 7 балл. Нарбота 6 балл орды, 10 балл. Диас 3.5 балл орды, 7.5 балл. Мейірбек 3 балл орды, 7 балл. Емберген 2 балл орды, 6 балл. Нұржан 4 балл орды, 8 балл. Шерхан, Жақсыбай Шерхан 2 балл орды, 6 балл. Ізбасар 6 балл орды, 10 балл. Енді бұл жерде ең көп жинағаны Нарбота мен Ізбасар отыр, 10 балл, 6 балдан орды. Ең аз жинағаны бізде Нартай 1 балл орды, ол 5 балл, ең төменгі ұпай. Құрметті телекөрермендер, бүгін жігіттеріміз шөп орып өз шеберліктерін көрсетті. Бізді алда талай қызықты сайыстар күтіп тұр. Жаңа маусымда тек бізбен бірге болыңыздар, құрметті көрермен. Бұл сыр серілері Раил Тешова. Келесіде кездескенше.